сәлем достар, сіздермен қайта қауышқан мен Нұрсұлу. Біз бүгін сіздермен бірге өте дәмді торт жасайтын боламыз. Бұл өте дәмді әрі керемет торт болмақ. Себебі бұл үй рецептерінен дайындалынады. Бұл жерде менде бір жұмыртқа және де ванильді қант. Жақсылап тұрып, аппақ болғанша араластырамыз. Енді 200 грамм қантымызды қосамыз. Бірінші алғашқы 100 граммын қосып, жақсылап араластырып аламыз. Және екінші тағы да 100 грамм қантымызды қосып, тағы да жақсылап араластырамыз. Неге? Мен екінші 200 грамм қостым. Бұл тортты десерт жақсы көрмейтін кез келген адам жақсы көріп қалады. Себебі өте дәмді. Дәмі ауызда еритін торт болмақ. Жақсылап тұрып араластырамыз. Бұны миксермен де араластырсаңыздар болады. Сонда процесс тез жүреді. Окей, бізде осындай аппақ болып көпіру керек. Бұл жерде менде бір жұмыртқа, бір үлкен жұмыртқа. Егер де сіздердің жұмыртқаларыңыз кішкентай болса, онда екеуін қосыңыздар. Окей, бізде осындай аппақ болып көпірді. Енді біз оған сүт. Сүттің сіздер ескеріңіздер, пайыздығы міндетті түрде 5-2 пайыздық сүт болу керек. Менде сүт бұл 1 стакан сүт қостым. Яғни 250 мл-тіліктей. Жақсылап араластырамыз. Енді араластырып тұрып, жылы сары майымызды құямыз. Менде сары май 200 грамм. Жақсылап араластырамыз. Менде бұл жерде елекке ұн салып алдым. Енді оған қопсытқыш қосам. Осы електің ішінде жақсылап тұрып араластырып аламыз. Енді осы біздің масамызға қосамыз. Бұрт қосудың керек жоқ, барлығын бірден қоса беріңіздер. Венчикпен бір келкі масса болғанша араластырамыз. Мен бұл жерде тек ұнның бір бөлігін ғана қостым. Яғни менің илегіме жартысын толтырмай ғана салып алдым. Енді қазір осы массамыз бір келкі масса болғанша қалған екінші бөлігін қосам. Екі біздің қамырымыз дайын. Примерно тестасы осындай болу керек. Бұл жерде де тоже ұнның нақты мөлшері жоқ. Мен әрі кетсе 3 кесе ұн қостым. Осындай қараңыздар. Осындай қою тестада болу керек. Екі біздің тестамыз дайын. Мен қамырды 24 диаметрлік форма арасында пісіремін. Яғни қазір менің тест осы формам 24 диаметрлік форма. Сіздерге айтарым, 28 диаметрлік форма мен 24 диаметрлік форма аралығында пісіріңіздер. Егер 22 диаметрлік форма аралығында пісіретін болсаңыздар, онда қамырларыңыздың іші сәл шикілеу болуы мүмкін. Ондай жағдайда біз сүт пен майдың мөлшерін азайтамыз. Осылай біздің тестамыздың беті біркелкі болу үшін қою ғой. Осылай төмен қарай ұрғыламыз. Айтайын, ешқандай да форманың шетіне май жақпаймыз. Естеріңізде болсын. Және де міндетті түрде форманың астына пергамент қағазын төсеңіздер. Себебі біздің қазір бисквитіміз өте жұмсақ, әрі сочный болып шығады. Сол кезде бисквитті бөлген кезде қиындықтар туындауы мүмкін. Біздің бисквитімізді 150 градуста 20 минут, 100 градуста 10 минут пісіремін, сонда бізде барлығы жарты сағатта піседі. Негізі бұл әркімнің пешіне қарай әртүрлі піседі, сол себепті қызарғанша ағаш таяқшамен қарап пісіреміз. Біздің бисквитіміз піскенше біз крем дәндейміз. Бұл жерде менде бір жұмыртқа кішкентай, және де оған 100 грамм, осындай 180 грамм аралығында қант қосамыз. Жақсылап осылай араластырамыз. Менде крахмал. Менде крахмал картофеліне. Неке бұған кукурузный крахмалды қолдануға да болады. Осында біраз қасық крахмал қосамыз. Жақсылап араластырамыз. Окей, осындай масса шығу керек. Енді бізге керектігі сүт. Бізге 500 мл-лік сүт керек. Оның кішкене ғана бөлігін осылайынан құямыз. Көз мөлшерлігімізбен примерно мен 100 мл-лік деп қойдым. Осылайынан араластырамыз. Қалған сүтімізді осылай құйып алдым кастрюльге. Енді жаңағы массамызды құямыз. Менде бұл жерде дайындайын жатқаны заварный крем. Яғни майсыз дайындайын бірақ заварный кремді. Қайта араластырып жібереміз. Отқа толыққанды қоюлағанға қоямыз.
қоспай үзіксіз араластырып тұрамыз. Қоюланғанша міндетті түрде үзіксіз араластырыңыздар бірақ. Еке. Араластырып тұрамыз. Еке біздің креміміз дайын болып қалды. Қараңыздар осы қайнап жатыр еке. Осы қайнау керек. Қайнап жатқанда үзіксіз араластырамыз. Осындай қою болу керек. Еке. Неміз бисквитіміз бізді қараңыздар өте биік болды. Осындай ағаш башқан, осындай осындай біреу болды. А мына жақтары осындай пәс болды. Яғни біз осы гүмпиген алып тастап істейтін боламыз. Бізде дайын алынбай қалды. Бізде құрғақ болып шықты. Яғни бисквитіміз пісті. Мінекей достар, мен бисквитті теңде осындай екі бөлікке бөліп алдым. Және де мінекей қараңыздар, осындай жау жұмсақ әрі сочный сап-сары керемет бисквит болған. Бұны егер 22 метрлік формаға салсаңыздар да болады. Мінекей өте дәмді. Шетін осындай үгіп алып тастадым. Мінекей қазір сіздерге көрсетейін. Бұны біз оформлениеге, яғни сәндеуге қолданатын боламыз. Осылай үгіп, қолмен не болмаса, оқтаймен не болмаса, блендерде үгуге болады. Бұны оформлениеге қолданамыз. Ал енді бізде тортымызды жинаймыз. Қараңыздар, бұл біздің крем әдеттегіден сұйық болып шығады. Осылай басқаша мінекей. Енді соны салып тортымызды жинай береміз. Пробитка жасаудың керегі жоқ. Осылай бірінші жұқалау жақсы шығып тортымызды жинаймыз. Мен торттың екінші қабатында қойдым. Енді осылай тортымыздың сыртын бәрін біздің кремімізбен қаптап шығамыз. Екі мен торттың барлығын толықтай креммен қаптап шықтым. Қараңыздар. Екі барлығын толықтай креммен қаптап шықтым. Жандарында. Енді мен осында крошкелерді үктім. Жаңа торттың шетінен қойған крошкелерді. Осының сыртына жақып шығамыз. Негізі әсемде өз қалауыңызша. Екі достар, біздің тортымыз дайын. Мен осылай жай ғана сәнде салдым. Шетіне крошкелерін жағып, осылай грек жаңғағын септім. Және де мак себе салдым. Сонда да өте қарапайым, нәзік, әдемі торт болды. Қараңыздар, өте тамаша. Бізбен бірге болыңыздар, қазір бірге кесіп, дәмін көретін боламыз. Негізі торт бір күн не болмаса бір сағат, пробиткада тұрған жақсы, ал бізде оған уақыт жоқ. Қазыл қаз қалу